Бүгінгі дәріс тақырыбымыз туристік нарық және оның құраушы элементтер. Туристік нарық және оның құраушы элементтер туризм нарығы белгілі бір уақытта және белгілі бір жерде туристік өнімді сатып алу процесін қамтамасыз ету үшін сұраныс пен ұсынысты біріктіретін әлеуметтік экономикалық құбылыс болып табылады. Туристік нарық, туристік өнімді ұйымдастырушылар мен сатушылар, туроператорлар мен турагенттер, олардың контрагенттері туристік қызметтерді өндірушілер, олар қонақ үйлер, тамақтандыру кәсіпорындары, көлік ұйымдары және тағы да басқа сатып алушылар туристік қызметті тұтынушылар болатын субъектілердің болуымен сипатталады. Нарықтың маңызды категориялары сұраныс және ұсыныс. Сұраныс бұл халықтың туристік өнімге деген қажеттілігінің көрінісі, ақшалай қаражатты қамтамасыз етілген және төлем қабілеттілігі деп аталады. Ұсыныс дегеніміз бұл тұрғыда туризм қызметтерін және туристік және кәдесый тауарларын сатуға арналған барлық масса бұл белгілі бір алғыштармен, шарттармен және олардың ішінде ең маңыздылары туристік қызметтердің болуы, туристік индустрияның даму деңгейі, туристік ресурстардың көлемі жатады. Маркетингтік қызметтің ерекшеліктері мен мазмұны тұрғысынан келесі нарықтары ерекшеленеді. Мақсатты, онда фирма өз мақсаттарын жүзеге асырады, немесе асыру арқылы негізгі кәсіпорын қызметтерін белгілі бір жүзеге асырылатын негізі. Қосымша, онда қызметтерін белгілі бір көлемін сатуды қамтамасыз етеді. Өсіп келе жатқан сату көлемінің өсуіне нақты мүмкіндіктері бар. Нарық конъюнктурасы туристік қызметтерге сұраныс пен ұсыныстың арақатынасы, сондай-ақ оларға баға деңгейі мен серпінін айқындай алатын факторлар мен жағдайлардың өзара қимылы және нәтижесінде осылардың қалыптасқан белгілі бір уақыттағы нарықтағы экономикалық жағдайды атаймыз. Туристік нарықтың конъюнктурасы, нарық ауқымы, оның сыйымдылығы, туристік өнімді сату көлемі, нарықта әртүрлі типтегі кәсіпорындар саны, нарықты теңестіру дәрежесі, туристік қызметтерге сұраныс пен ұсыныстың арақатынасы, баға деңгейі, нарық түрі, бәсекеге қабілетті монополиялық және де тағы да басқа. Бәсекелестік жағдайы, бәсекелестер саны, олардың белсенділігі, нарықта мемлекеттік реттеу дәрежесі жатады. Нарықта шығуға кедергілер, сұраныстың маусымдылық ауытқуларынан болуы, жетіншіден нарықтың сыйымдылығы. Яғни белгілі бір уақытта аралығындағы әдетте бір жыл ішінде сатылатын туристік қызметтердің ықтимал көлемін айтамыз. Бұл көрсеткіш заттай туристер саны да, құндық туризмнен түсетін түсірілімдер көлемі ақшалай біріктермен есептелінеді. Сыйымдылық халықтың төлем қабілет сұранысының көлеміне, баға деңгейіне және туристік ұсынысының сипатына байланысты болады. Нарықтық сыйымдылығы есептеу тұтыну принципіне негізделген, бұл халықтың санын сондай-ақ отбасы бюджетіндегі туризм шығындарының үлесін ескертуді қамтиды. Назарларыңызға рахмет.